Ия, ауыл тұрғындарының белсенділігі жоғары. Олар кезегімен келіп, өз таңдауын жасап жатыр. Арна тілшілері аудандағы аумақтық сайлау комиссиясының төрағаларымен хабарласып, жағдайды білген еді. Шалқар ауданы бойынша 4 сайлау округінде сағат жергілікті уақытпен 7-де 8 учаскеде сайлау өз жұмысын бастады. Барлық сайлаушылар саны аудан бойынша 2396. Оның ішінде сағат 5-11-ге 1436-сы бюллетен алған сайлаушылар болды. Бұл бар жалпы сайлаушылар санының 59.93%. Байғайын ауданы бойынша Көлтабан, Қызылбұлақ, Сартоғай ауылдық округ әкімдерін сайлау жөніндегі 3 сайлау округінде 8 учаскелік сайлау комиссиясы сағат 6-да жұмыстарын бастады. 1 сағат бұрын сайлау басталардан жәшіктер мөрленді. Келген байқаушылар менен сенім білдірген адамдарды тіркеді. Содан кейін бүлетіндер саналып, әр бір учаскелік сайлау комиссиясының мүшелеріне бөлініп беріліп, сағат 7-де 8 учаскеде дауыс беру басталды. Әйтеке аудандық аумақтық сайлау комиссиясы өз жұмысын таңғы 7-де бастады. Бүгін 25 шілде сайлау күні аудан бойынша 7 селолық округінің әкімі сайланады. Соған аудан бойынша 15 сайлау учаскесі жұмыстар өз жұмыстарын атқаруда. Қазір жалпы жағдай тұрақты. Осы сайлау барысында Шалғай ауылдар Қайрақты селолық округынан Талдық ауылында, Тұмабұлақ селолық округынан Сарыбұлақ ауылында халық өте белсенділік танытуда. Жақсы сайлауға қатысып жатыр. Жағдай тұрақты.